Армысыздар, құрметті көрермендер, кітапханамыздың оқырмандары. Бүгін бізде бейбітшілік пен келісім біздің жерімізде атты тікелей эфирімізге қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің тікелей эфиріміздің қонағы Қарағанды облысының конфессияаралық қатынастарының проблемаларын зерттеу және талдау орталығының басшысы Төлегенов Дулат Рашидұлы. Жалпы осы тәуелсіз Қазақстанның осы күнге дейін қол жеткізген маңызды жетістіктерінің бірі осы дінаралық келісімге негізделген әлеуметтік тұрақтылық болып табылады. Бұл ерекше күнді атап өтудегі мақсатымыз елімізде 17 конфессия мен 130-дан астам ұлт өкілдерін біріктіру. Дулат аға, қайырлы күн, қош келдіңіз. Қайырлы күн, саламатсыздар. Барлықтарыңызды келе жатқан рухани келісім күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Дулат аға, енді осы көрермендерге оқырмандарға Сіз что-то қатып қалыватсыздар, қалай болып отырсыз? Wi-Fi-дан ба екен, басқадан ба екен? қазір жақсы болған сияқты. Қазір де жақсы ма? Былай. Сұрақ қайтып қойыңыз. Қалай өтуде? Жалпы өзіңіздің жұмыс барысын оқырмандарымызға айтып берсеңіз. Рухани кеңінен таныстырып өтейік. Жалпы біз Қарағанды облысы Дін істері басқармасы жанындағы құрылымдық мекеме болып табыламыз. Біз өзі негізінде қазіргі таңда негізгі деп айтайын, екі бағыт бойынша жұмыс атқарады біздің мекеме. Ол бірінші халық арасында жалпы профилактикалық жұмыс жүргізу, екінші жекелей профилактикалық жұмыс жүргізу болып табылады. Жалпы профилактика деген ол халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Бұл бізде өзімізде мемлекеттік бағдарлама бар. 2018-2022 жылдарға арналған Қазақстан Республикасындағы діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бойынша мемлекеттік бағдарлама бар. Сол бағдарлама біздің негіздеме, барлық іс-әрекетіміздің, осы біздің мекемеміздің негіздеме құжаты болып табылады. Сол құжаттың аясында біз жұмыс жасап жатырмыз. Ол жаңағы бірінші жалпы профилактикалық біздің жалпы алдын алу шаралары деген жол халық арасында дәстүрлі емес діни идеологияға иммунитет қалыптастыру бағытында жасалатын халық арасындағы бұқаралық түсіндіру жұмыстары болып табылады. Ал екінші ол жекелей деген баршамызға мәлім, қазір оны ешкім жасырмайды. Өзіміздің арамызда, бауырларымыздың арасында, отандастарымыздың арасында жат діни идеологияның арбауына кеткен көптеген азаматтарымыз бар. Оған біз енді мемлекет ретінде болсын, жалпы қоғамның бір мүшесі ретінде оған біз бейжай қарай алмаймыз. Өйткені ондай азаматтар өздері ғана улап қоймай, өздері жан-жағындағы азаматтарға да кері әсерін тигізіп жатады. Жалпы бұл қоғамның, біздің еліміздің жалпы бір дамуында кері әсерін тигізетін бір құбылыстардың бірі. Онымен әлбетте күресу керек, түсіндіру керек, айту керек. Сондай жеке жұмыстарын жүргіземіз. Біздің өзіміздің штатымызда теологтар жұмыс жасайды, дінтанушылар, ислам танушылар, жалпы осындай бір бағыттағы мамандар жұмыс жасайды. Және сол кісілермен жекелей және топтық кездесулер өткізеді, түсіндіру кездесулер өткізеді. Қазіргі таңда енді біраз оң нәтижелерге жеттік деп айтайын. Енді біздің жұмысымыздың өзіндік бір ерекшелігіне байланысты жалпы бір сандарға, бір конкретизацияға тоқтала алмаймын. Жалпы жұмыстың бір республика талабынан бізге бір өте оң бағаланып, жалпы жұмысымыздың нәтижесінде біз республикада бір алдыңғы үштікте тұрмыз деп айта аламын. Жалпы енді қазіргі уақытта біздің жастарымыз осы діни сауаттылығы қаншалықты сауатты деп ойлайсыз? Жұмыстар жүргізіп жатсыздар.
көптеген сайттар бар кіреді, менің дұрыс сол жайында. Енді мен бұл жерінде былай айтайын, енді жалпы сауатты деп мен айта алмас едім. Сауатты болса бұндай проблема болмас па еді. Қазіргі таңда біздің болып отқан, біздіңгі қалыптасып отқан қазіргі өзі болып отқан проблемамыздың негізгі қайнар көзі сол діни сауатсыздық қой. Діни сауатсыздық, жалпы азаматтар діни ақпараттарды және де бір ресми ақпарат көздерінен алмай, интернеттен, кейбір азаматтардан, күмәнді діни оқу орындарын бітіріп келген азаматтардан алып, сол арқылы бір дұрыс түсінбеу, кейбір нәрселерді, діни догмаларды дұрыс түсінбеу арқылы осындай бір жағдайға жетіп отырмыз. Өкінішке орай, қазіргі таңда облысымызда енді бір біз көптеген не түсіріп жатырмық қой, енді контрпропагандалық видео, аудио роликтер жасаймыз. Сол кезде осы біз енді ислам діні, жалпы біз ислам дінін ғана алатын болсақ, ислам діні бейбітшілікке, өзіміздің еларалық, ұлтаралық махаббатқа шақырады деп айтатын болсақ, бірақ осы ислам дінінің атын жамылып, көптеген бір дұрыс емес жағдайларға апарып жатқан азаматтарымыз бар өзіміздің, қара көздеріміздің арасында да. Мысалға айтатын болсақ, жақында біз бір видеоролик дайындап жатыр. Өзі исламда өзі неке қиған кезде талақ деген нәрсе бар, ажырасқанда талақ деп айтады. Енді өзіміз, біз үшін де, біз осы саланы жүрген азамат ретінде де біз үшін бір шоковый информация болды. 24 жастағы қыз 9 рет талақ болып үлгерген. Енді, былай қарасаңыз, орамалда, хиджабта, енді былай қарасаңыз, енді 5 уақыт намазын оқиды. Енді қалайша олай болуы мүмкін деген секілді ғой. Енді ол 24-тегі қыз осыншама, енді қалай 9 рет деген, ол значит 9 рет тұрмыста болды деген сөз. Сосын мен ол қызды шақырдым. Әңгімеміз қызық болсын, айтайын сізге. Ол қызды шақырдым, айттым, осы бір 9 адам, осы 9 күйеуіңнің маған осы аттарын жазып берші маған. Мен бұл салада жүргеннен кейін көбісін бәрін білем, танимын. Жазып берді, мысалы. Сосын мен айтам, біреуінің атын Абдулла брат деп жазасаған екен. 5-ші күйеуі ма, 6-ші күйеуі ма, білмеймін. Сосын Абдулла брат дейді. Сосын мен айттым, мен Абдулла брат деген бізде брат жоқ. Сөйтсем, ол азаматтың діни аты екен. Ал кәдімгідей жеке төл құжаттағы аты жөнін білмей де кеткен ғой. Сонымен жарты жыл тұрып ана азаматпен. Енді былай қарасаңыз, енді мұсылманша неке. Мұсылманша неке қиған, енді яғни әлбетте мешітте қимаған, үйде қиған, имамдар қимаған, өзінің бір жақын друктары қиған. Мысалы, сондай бір жағдайлар болған. Енді мен ойлаймын, бір надандықтың төбесі секілді бұл. Енді вообще енді белгілі бір сөзбен де бір жеткізу қиын. Сен күйеуге шығып атып тұрып, ол адамның толық аты жөнін білмеу деген, енді білмеймін, қалайша оны бүйтіп қандай сөздермен сипаттауға болатын. Енді өкінішке орай осындай жайттар бар да, бірақ осындай жайттарға қарап, жалпы осы орамал таққан, немесе осылай ислам дінінде практикалық түрде ислам дінін ұстанатын азаматтар туралы да бір жағымсыз пікір қалыптаспау керек. Өйткені біздің ата-бабаларымыз, ата-әжелеріміз бәріміз осы дінді ұстанды, дәстүрлі өзіміздің мазхабтағы жолды ұстанды ғой. Сондықтан. Ал бұл кісілер қазіргі таңда біздің қоғамда, осы зайырлы қоғамымызда дін адамдарына деген, осы жалпы дінді бір фанатикалық тұрғыда ұсталмаса да, жалпы кейбір кезде діни рәсімдерді бүйтіп қолданатын адамдарға деген бір дұрыс емес көзқарас қалыптастырып жатыр. Жалпы исламға, дінге деген жағымсыз бір имидж қалыптастырып отқан секілді бұл адамдар. Өйткені көп адамдар, мысалы, осындай керекеттерді естиді, ойбай, екіқабат тастап кеткен, өйткен, бүйткен еді. Оның бәрі сондай ақпараттар көп та қазір ақпарат алаңында. Сонда мен айтарым, жалпы ондай азаматтар, осындай жағдайлар болса, бұл жағдайлар толығымен 100% осы жалған салафизм, біз вахабизм дейміз,
сол ағымның өкілдерінен шығып отқан іс-әрекеттер. Мысалы, анау Сирия еліне кеткенде де, мысалы, Жусан операциясымен келген қыздармен де жұмыс жасаймыз ғой. Соның өзінде де, мысалы, 100% жалған салафизм, вахабизм ағымның өкілдері. Бірде-бір өзіміздің дәстүрлі ханафи мазхабындағы дәстүрлі құндылықтарды сіңірген бір ондай азаматтар арасында жоқ. Мүмкін болғанда айтатын едік, ол, значит, ол діни ұстанымына байланысты емес еді, ол, значит, басқа да мәселе деп айтатын едік. Олай емес та. Яғни ол бұл жерде діни ұстанымға байланысты. Иә. Осының түп тамыры қайдан шығып осындай проблеманың? Мектеп кезден бастап сауаттылық болмағаннан ба? Мен білуімше, өзіміз мектеп кезде оқыған 9-шы сыныпта дінтану сабағы болатын бізде, Сатпаев қаласында. Өзім 9-шы сынып. Енді бұның түп тамыры енді сіздің ойыңызша қалай жұмыс жасап жатсыздар? 16 жұмыстары жүргізілуде ме? Айтып отырсыз 24 жастағы қыз 9 рет деген. Енді айтып отырмын ғой, жаңа біздің жұмыс, орталықтың жұмысы екі бағытқа жүзеге асып жатыр ғой. Енді оның біреуі жаңағы жалпы профилактикалық, оның ішінде жаңағы мектеп оқушыларымен де жұмыс бар. Дінтану деген сабақ, біз енді былай ғой, бізде кейбір дін азаматтары, имамдарымыз келіп айтады, біз мешіттерге барып, ислам дінін, дұрыс дінді үйретуіміз керек балаларға деп айтады. Бірақ біз мынандай нәрсені түсінуіміз керек қазіргі таңда. Біз Қазақстан зайырлы мемлекет. Конституция бойынша діни бостандық бар. Елімізде 15 конфессия тіркелген, ол облысымызда 15 конфессия тіркелген. Оның ішінде ислам, католик, православ, буддизм, кришнаизм, Иегова, Агапы, адвентисты 7-го дня дейді. В общем, өте көп сондай діни бағыт бар. 15 қазір облысымызда тіркелген. Яғни ойлаңыз, яғни біз біреуіне ғана рұқсат беріп, қалғандарына рұқсат бермей қоймаймыз ғой. Яғни біздің елімізде барлық діни бірлестіктердің құқықтары бірдей. Яғни біз имамдарға болсын, жаңағыдай орыстың, православный шіркеулеріне, соларға бір рұқсат беретін болсақ, яғни біз бәріне рұқсат беру керекпіз мектепке кіруге. Ал сонда 15 конфессия мектепке барса, өздерінің әркім өзінің діни кітаптарын ұстап, діни ұстанымдарымен мектепке кіретін болса, меніңше мектепте вообще хаос басталады. Сондықтан біз ондай нәрсеге рұқсат бере алмаймыз. Жалпы бізде, өйткені біз айтып отырмын ғой, барлық діни бірлестіктердің, азаматтардың құқығы бір. Біз прерогатива бере алмаймыз, тек қана исламға, басқа бір дінге. Біз жұмыс жасалады на общих основаниях. Ал сіз айтқан жаңа дінтану негіздері деген сабақ 9-шы кластардың арасында жүргізіледі. Ол жерде дін үйретілмейді. Ол жерде дінтану деген сабақта әр дін туралы қысқаша ақпарат жүргізіледі. Исламның тарихы, шығу тарихы, Қазақстан жеріне қалай келді. Православ, ол жерде белгілі бір дінге шақыру, ондай нәрсе жоқ. Сосын мектеп оқушыларына байланысты мен былай деп айтам. Мектеп оқушыларымен байланысты бізде біз өзіміздің бір программа бар, аналитическая интернет-карта деп аталады. Ол программа бізде осы Қарағанды облысы бойынша ВКонтакте желісінде, басқа бір әлеуметтік желілерде деструктивті діни мағлұматтары бар топтарға, сообществоларға, аккаунттарға тіркелген азаматтарды көрсетеді. Оның ішінде өкінішке орай көптеген мектеп оқушылары да бар, жоғары сынып оқушылары. Біз солармен өздеріне, мысалы, біз өзіміздің жазамыз. Құрметті Бәленбай Бәленшеев, сіз осындай топтарға кірдіңіз. Негізі сіз осы туралы ақпаратты білмесеңіз, шығып кетіңіз, сіз тіркелген топ, деструктивті мағлұматтар бар деп. Көбісі шығып кетіп атады. Өйткені негізі біз алдын алу ғой біздің жұмыс. Сосын мен тағы әлеуметтік желі бойынша айтайын, мынау көптеген жастар, мектептің оқушылары, студенттер қазір мынандай нәрседе ақпарат заманы болғаннан кейін, ақпарат соғыс дейді, ақпарат майданы дейді. Бұрын жат ағым өкілдерінің аккаунттары, группалары, сообществолары мынандай болатын.
Абдул Вахаб, бірдеңе там Мышахиды деген сондай группалар болатын да. Енді жалпы атынан қарап білесің, ол осы дұрыс емес ау деген сияқты. Ал қазір жатаған өкілдерінің группаларына кірген кезде, қарастырған кезде, анализ жасаған кезде, андай группаларда біздің Абу Ханифа мазхабы, қазақтың исламы, жалпы сондай біздің дәстүрлі құндылық, дәстүрлі ислам, ата баба исламы деген сияқты сондай бір атаулармен, аккаунттармен группалар ашады. Атауында вообще проблема жоқ. Соған көп азаматтарымыз алданып кіріп кетеді, айтады, мен енді ата баба исламы деген группада тұрмын ғой, онда тұрған не бар деген секілді. Ал оның құрамын, содержаниясын көрген кезде, содержаниясы мүлдем кәдімгідей Қазақстанда рұқсат етілмеген діни радикалдыққа шақыратын ақпараттарды ішіне топтастырып салып қойған ғой. Ол да бір олардың бір шыққан методикасы ғой. Так что мен ойлаймын, кез келген діни ақпарат атауына болсын, несіне болмасын, сіздің өзіңіздің бір діни біліміңіз болмаса, мамандар бар, солардан сұрап, әрдайым кеңес алып отыру керек. Мен де қарап отырамын, жәннат аңсаушылары, мысалы, енді көптеген атауларын күшті болып безендіріп қояды да, қой терісін жамылған қасқырлар деп та. Дұрыс айтасыз. Енді сіздердің атқарып жатқан жұмыстарыңыз берекелі болсын. Көптеген ата-ана да балаларын уайымдайды, мысалға, қалай жұмыс жасау керек баласымен. Мүмкін қалай білуге болады, мысалы, психикасын. Көп адамдар жұмыс жасайды, ата-аналар сіздерге келетін шығар мүмкін. Енді келген ата-аналар да бар. Мен былай айтайын. Жалпы ата-ана болсын, ата-аналар бірінші кезекте ғой. Яғни, мысалы, сіз өзіңіз болсаңыз, сіздің жақыныңыз, құрбыңыз, туған туысыңыз, ағайын туыстан біреулеріңіз, жалпы дінге қызығушылық білдіріп жатса, намаз оқимын десе, немесе діни бір уағыздар тыңдап жүрсе, діни кітаптар оқып жүрсе, мен айтамын да, егер сіз шынайы бір шын жүректен сол адамға жаны ашырып болсаңыз, ол адамды сіз қолынан ұстап, маманға ертіп алып барыңыз. Мешіттің имамына алып барыңыз. Міне осы кісі осындай бір діни бір нетіп жүр, қызығушылық танытып жүр, осыған бір кеңес беріңіз, сөйлесіңіз деген секілді кез келген маманмен барып жолықтыру керек. Мен ойлаймын, өйткені кез келген адам, кез келген саланың өзінің маманы бар ғой. Сіз тісіңіз ауырса, стоматологқа барасыз, міндетті түрде, сіз басқа маманға бармайсыз. Почему-то осындай діни сұрақтарға келген кезде біз, ақылшы көп бізде. Анау бүйтейді, мынау бірдеңе, үлкен кісіден сұраймыз, или там бір жас баладан сұраймыз, осы бір-екі ай болып намаз бастаған. Ойбай, сен әйтеуір бісміллә деп жүрсің ғой, наны білесің бе, анау-мынау деген секілді. Шамалы сақал өсіп тұрса болды, ол адам, значит, дінді білетін болып көрінеді бізге. Нау қалай деп, содан бір ақыл сұрап отырамыз кәдімгідей. Ал ол сізге бір нақты бір шынайы бір ақпараттың көзі емес қой ол азаматтар. Сондықтан бұл жерде әр бір стоматолог дейміз, дәрігер дейміз, ауырсаң дәрігерге барасың деген секілді. Осы бір діни сұрақтың да өзінің мамандары бар. Ол ата-аналарға да байланысты. Балаңды тыюға болмайды. Оқыма, тыңдама деп. Ол үйтіп тыйғаннан, ол одан сайын андай запретный плод дейді ғой. Одан сайын тыңдайды. Сондықтан ол керісінше ол адамды қолынан не апарып, маманға апару керек. Чем раньше апарат, ол балаға да өзіне жақсы. Өйткені ол адам тыңдайды, ол белгі бір ой қалыптастырады, адамда бір діни ұстаным пайда болады. Оның бәрі фундамент қой. Пока сол фундамент толығымен қалыптасып кетпей тұрған кезде, белгі бір маманмен барып, тілдестіріп, жолықтырып, ол кісі бір бағыт-бағдар беріп жүрсе, ол өте жақсы болады. Ол фундамент қалыптасып кетсе, ол 2-3 жыл, 4-5 жыл өтіп кетсе, ол уже қиын болады. Мүмкін, бірақ өте қиын болады. Көптеген оңалту жұмыстары жүргізіледі. Ал енді осы еліміз бойынша қай қала көш бастап тұр осындай? Жатағынға кіру мүмкін. Енді еліміз бойынша мен айтамайын. Мен облысымыз бойынша айтайын. Бізде енді осы діни ахуалы күрделі аймақтар деген бар. Ол енді өзіміздің Сәтбаев, Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, осы үлкен қалалар.
сол осындай бір діни ахуалы күрделі аймақтарға жатады. Яғни ол кезде жаңағыдай жат ағымның өкілдері де бар, басқа да бір діни ұстанымдағы азаматтар сол аймақтарда көптеп шоғырланған. Және біздің осы жұмысымыздың, өзіміздің қалай айтсам екен, административный ресурс дейді, сол көбісі сол бір аймақтардағы діни ахуалды оңалтуға, жақсартуға бағытталған. Болат ағай, мысалға сіздер көптеген адамдармен жұмыс жасайсыз. Байқауымда жат ағым шақырған адам мықты психолог болады, менің ойымша. Сол кісімен жұмыс қалай тартады олар, енді білмеймін. Қалай тартады, тіпті діни, мені байқаймын, көптеген жоғарғы оқу орнын бітірген, оқыған, білімді адамдардың өзі теріс ағымға кетіп жатады. Менің байқауымша. Байқаған. Жат ағымның құрбаны болудың бір белгілі бір моделі жоқ. Осы себептен ғана болады деген секілді. Кейбіреулерінде материалдық қызығушылық бар. Өйткені мысалы енді атын айтуға болмайтын шығар. Мысалы жаз кезінде көбісі студенттер мысалы бірінші курс пен екінші курстың аралығында, үшінші курс пен төртінші курстың аралығында жазда жұмыс істегісі келеді. Шамалы жазда жұмыстау ондай қиын. Тұрақты жұмысқа енді кез келген кәсіпкер тұрақты жұмысқа алғысы келеді. Сол кезде көбісілері жаңағыдай, енді қазір шамалы жағдай дұрысталды, бұрын болған жағдай, жаңағыдай сондай азаматтар көп шоғырланған дүкендерде барып тұрды. Жаңағы алматылық бағалар дейді, сол секілді. Сосын, сол май кезінде, июнь кезінде, маусым айының кезінде жұмысқа тұрған азаматтар сентябрьге дейін, сабақ басталғанға дейін, сол жақта уже сол ағымның өкілі болып атып шығып атты ғой жастар. Мәссаған. 2-3 айдың ішінде. Өйткені ақшалай тәуелділік бар ол жерде, определенный енді ақшалы азаматтардың ықпалы бар. Сондай бір, ол да бір не болды? Сондай бір механизм болды. Енді оның сыртында уағыз бар, тағы да мен сіздерге айтайын. Мысалы, Сириядағы соғыс басталған кезде, оның андай бір видеоларын көрсеңіз, соғысқа шақырғандағы видеосы. Ана видеоның сапасы деген, енді Қазақстанда ондай видеоларды өте бір-екі адам ғана түсіретін шығар. Енді өте не көрініп тұрған, андай бір сапалы қаржыландыру, видеоның сапасы, спецэффекты, арнайы бір, айтып отырмын ғой, бір Голливудтың бір киносы жалпы қалыптаспаған, діни фундаменті қалыптаспаған, жалпы бір діни өзінің несі төмен азаматтар, жаңағыдай діни сауаттылығы төмен азаматтар, ондай видеоларға оңай алданады. Өйткені ана видеоны сразу былай орысша айтқанда за душу береді дейді, эмоциялық тұрғыдан өте бір жақсы дайындалған. Оның бәрі сол шақыру несі ғой. Сосын интернетте біз жұмыс істеп жатырмыз ғой, бірақ ол жат ағым өкілдерінің уағызшылары бар, идеологтар бар, ол кісілерде жай жатқан жоқ. Ол кісілерде өздерінің жаңа уағыздарын салады. Ол интернетте андай бір интернет пространство, ол бүкіл уағызды алып тастау мүмкін емес бір кезде. YouTube бар, ол YouTube'тың мысалы орталықтары ол Қазақстанда емес қой. Сондықтан ол уағыздарды ояққа салып, біздің еліміздің ішінде кейбір бүлікке шақыратын, араздыққа, ұлтаралық, дінаралық араздыққа шақыратында видеоларды көріп отырмыз. Енді мен ойлаймын, ол бір сырт бір мемлекеттердің бір өзіндік бір мақсаттары бар. Өте қиын оларды удалить етіп тастауды. Біреуін өшірсеңіз, екіншісі шығып жатады, ол ақпарат. Ол өте қиын ғой, ағым ғой өте. Так что мен берді айтам, енді тек қана берде сауаттылық болу керек біз өзіміздің. Сосын бұл Қазақстанда біз осы күнге дейін таблиги жамағат, Хизбут Тахрир деген діни деструктивті ұйымдар болды. Біз оларды тыйым салдық оларға. Оларға қалай тыйым салды? Өйткені олар белгілі бір орталық еді, ұйымдасқан орталық.
Тыңдап отырсыз ба? Иә, тыңдап отырмын. Жоқ болып кетті. Олар белгілі бір ұйымдасқан орталық еді, сондықтан оларға тыйым салу оңай болды. Ал қазіргі таңда мысалы салафизм ағымы неге бір тыйым салып тастамайды деген секілді тілектер халық арасынан көп айтылып жатыр ғой. Бұл, мен айтайын ғой, бұл идеология. Идеологияға тыйым салу деген ол белгілі бір ұйым емес. Мысалы, белгілі бір ұйымды жауып тастауға болады. Оның штаб-пәтері бар, отыратын офистары бар, қызметкерлері бар. Барып тыйым салып жауып тастауға болады. Ол жаңағы біздің алдымызда айтқан жаңағы таблиги жамағаттында сондай бір офистары, нелері болды, определенный бір юридициялық не болды, құрылымдары болды өздерінің. Басшысы, орынбасарлары, бөлімдері деген секілді. Және оларды жауып тастау, оларға бір заңмен тыйым салу мүмкін болды. Ал енді қазіргі таңда, мысалы, біздегі өзіміздің жалған салафизм өкілдері ондай бір ұйымдасқан құрылым емес қой. Оларда болады шығар тек қана бір атрибутикаларына ғана тыйым салуға. Жаңағыдай ниқап кию, бетін жауып жүру деген секілді атрибуттарына ғана тыйым салу болмаса, жалпы ол салафизмға тыйым салу деген өте қиын сұрақ. Өйткені ол айтып отырмын, бір құрылымдық ұйым емес. Ол идеология. Сондықтан өте қиын нәрсе бұл сұрақты бүйтіп кәдімгі бір зерделеп тұрып қарастыру керек нәрсе деп ойлаймын. Бірақ біз енді заңнама болмаса да, заңнамалық бізде кейбір осындай бір заңнамалық бір күш болмаса да, біз өзіміз өзі халықтың сана сезімі арқылы дұрыс бір діни ұстанымдарын, діни сауаттылықтың арттыру арқылы ғана осы қазіргі таңда күресіп жүрміз, және ол өз нәтижелерін беріп жатыр деп айта аламын. Қазір енді карантинге байланысты онлайн барлық кездесулер онлайн өтуде. Жалпы мектептермен Түсінбедім, қайтып айтыңызшы. Қазіргі уақытта енді карантинге байланысты көптеген шектеулер бар ғой. Онлайн жұмыстар боларсыздар. Жалпы оқушылармен кездесу, ата-аналармен кездесу өткізесіздер ме? Осы наурыз айынан бастап біз онлайн форматқа көштік. Тікелей эфирлар болады. Біздің конфеска РГ деген біздің сайттарымызға, аккаунттарымызға кірсеңіздер, әрдайым біз солардың тікелей эфирлерін, нелерін салып қоямыз, жарнамаларын. Мамандар, теологтар, дінтанушылар, осы қоғам арасында беделді азаматтар барлығы сөз сөйлеп нетіп жатады. Бір толық халыққа арналған кездесулер болып жатады. Кейбір мектептер, студенттер, оқу орындары шығып жатады. Осы сол мектептің оқушыларына, ата-аналарына ғана арналған тікелей эфирлер жасайық деп. Біз кез келген уақытта қолымыздан келгенше, ол біздің айтып отырмын ғой, біздің жұмысымыздың негізгі бағыты болғандықтан, біз ондай жұмыстан ешқашан жалтарған емеспіз. Ол әрдайым ондай жұмыстар болып жатады. Онлайн болғаннан кейін әрине бұл жұмыстың бір тиімділігі туралы айтуға керек тағы да. Қаншалық тиімді негізі. Но, бір офлайнға қарағанда онлайн режиміндегі кездесулер тиімсіздеу болуы мүмкін, сәл ғана. Но енді қазіргі қалыптасқан жағдай сондай болып тұрғаннан кейін, соған енді бойынсынуға тура келіп тұр ғой. Көп рахмет, біраз ақпарат бердіңіз. Енді бір сұрақ, аналар, жаңағы сіз айтқан сайтпен балаларын бақылай ала ма, сіздерде ғана ма оған? Тек сіздер ғана? Бізде ғана? Бізде ғана. Бізде ғана, ол бізде ғана. Енді ол ата-ана деген, кез келген ата-ана болғанда, бізде не бар? Қазір айтады, религиозный скрин деген нәрсе бар. Бізде жаңа конфессияда тұр. Ояқта біздің WhatsApp номерлеріміз бар, өзіміздің телефон доверие. Сосын WhatsApp бар. Қазір телефонға негізі көп адамдар звондай бермейді, WhatsAppқа жазады. Сояқта біз өзіміздің WhatsApp телефон салып қойғанбыз. Соған көбісі адамдар сұрақтарын қойып жатады. Андай бір группалардың ссылкаларын жіберіп жатады. Бола ма, болмай ма деген сияқты. Яғни бір өте дұрыс процесс бұл. Өйткені халық, мен ойлаймын, түсіне бастады, біле бастады, осындай бір кіріп кетуге болып өткен. Мен сізге мынандай бір нәрсе айтып кетейін. Мысалы, біздің мамандар көбінесе түзету мекемелерінде көп жұмыс атқарады.
Осы Қарағанды облысында 10 түзету мекемесі бар. Оның 9-ы ерлерге арналған, және 1-еуі әйелдерге арналған, женская колония. Енді сол кезде біздің осы экстремизм, терроризммен, жаңағыдай осы әлеуметтік желіде ақпарат таратылған үшін сотталған азаматтармен сөйлескен кезде, олардың бәрінің айтатыны бір нәрсе ғой, сол айтады, маған неге осыны келіп айтпадыңдар? Немесе осыны неге бізге жеткізбедіңдер? Мен білмей қалдым, естімей қалдым. Білсем мен бұндай жағдайға дейін жеткізбес едім. Діни сауатсыз болдым деп өкініп нетіп отырады. Сондықтан ондай жағдайлар енді бұяқта мемлекеттің позициясы шетінен бәрін соттау емес қой. Сондықтан біздің позиция оның бәрін алдын алу, халық осындай бір жағдайларға жеткізбесе екен деген секілді. Жаңағыдай религиозный скрининг деген бар. Соған мен ондай WhatsApp номерлер, соған көбісі адамдар жіберіп отырады. Біз ол бойынша шығыс базарының алдында баннерді іліп қойғанбыз. Жалпы атқарылып жатқан жұмысты, енді айтайын, бір эфирдің аясында бәрін айтып өту өте қиын. Өте көп енді айтылатын нәрсе бар. Енді тағы да айтылмайтын да нәрселер бар. Жалпы просто бір осындай бір осы бір эфирде айтылған әңгімемен ғана біздің орталықтың жұмысы туралы бір ой қалыптаспаса екен деп ойлаймын. Жалпы өте көп. Мен ойлаймын, алдағы тағы да іс-шаралар болып жатса, айтуға болады біраз нәрселерді. Енді сіздер мысалы кездесу өткіземін десеңіздер, лекторлар бар. Сондайлармен мысалы мен сіздерге ұсынамын. Мынау Сирия елінен жусан операциясы арқылы оралған қыздар бар. Солармен мысалы кездесу осындай прямой эфир арқылы өткізсеңіздер болады. Ол қалай барды, қалай алданды деген секілді. Сондай нәрселерді мен сіздер мысалы жолықтырып берсең, өте мысалы жарнама жасап, халық кіріп тыңдайды деп ойлаймын негізі. Өте сондай бір оң нәрсе, іс-шаралар ғой, тиімді. Өзім енді осы мемлекеттегі бірінші басшы болсам да, формальдық іс-шаралардан көбінесе біз өзімізді алыстауға тырысамыз. Өкінішке ондай іс-шаралар көп болып жатады. Өзі арамызда да, тиісті бір түрлі деңгейлерде де, енді өз басымыз сондай бір тек қана есеп үшін, для галочки осындай іс-шаралардың болуына өз басым өте қарсымын. Сондай секілді, сондай бір тиімді, жаңағыдай жусанның қыздарымен кездесу өткізсеңіздер, ол да сіздер де сондай кездесу өткізгендеріңіз, ол да біздің жұмысымыз ғой. Біз өйткені бірақ орталықпыз, неге облысқа. Сондықтан ол қоғамның жұмысы, ол тек қана біздің немесе теологтардың, біздің басқарманың жұмысы ғана емес, ол қоғам болып жұмылмаса, ешқашан шешімін таппайды. Сіздерге де сол үшін алғысымды білдіремін. Рахмет, Дулат аға, бүгінгі осы тікелей эфирімізге қосылып, біраз ақпарат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Осы енді уақыт шектеулі болса да, біраз айтылды деген ойдамын. Ұсынысыңыз қабылданады. Алдағы уақытта қызықты деп ойлаймын. Біздің де бота, осы кітапханада бота орталығы бар, жастар, жасөспірімдерін. Олармен де осындай алдағы уақытта тікелей эфирлер өтеді деген сенімдемін. Көп рахмет. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыз.